Кадр тапшылығы, қондырғыларды жаңарту, ауруханаларда жөндеу жұмыстарын жүргізу. Денсаулық сақтау саласындағы осы және басқа да өзекті мәселелер өңір жетекшісінің орынбасары Дәурен Жандарбектің төрағалығымен өткен денсаулық сақтау басқармасының алқа отырысында талқыланды. Жалпы бүгінгі күні өңірдің мемлекеттік 29 емдеу мекемесіне 236 маман қажет. Бұл проблеманы шешу үшін солтүстік Қазақстанда бірқатар жұмыс қолға алынды. Әріптесім Майгүл Сейілбектің бейне материалында. Бүгінгі күні облыстың 29 емдеу мекемесінде 5699 маман еңбек етуде. Соның 1248-і ғана дәрігер, қалғаны орташа медицина қызметкері. Тұрғындарға сапалы медициналық көмек көрсету үшін 236 дәрігер тапшы. Соңғы бірнеше жылда бұл өткір проблеманы шешу үшін бірқатар шаралар қолға алынуда. Нәтижесінде былтыр облысқа 280 дәрігер келді. Оның 74-і жас маман. Мұнымен қоса жергілікті бюджет есебінен 60 маманды оқытуға қаржы бөлінді. Осылайша 46 резидентпен келісім шарт жасалды. Предусмотрены средства на оказание дополнительных мер социальной поддержки молодым специалистам. Жас мамандарға әлеуметтік қолдау көрсету мақсатында ауылды жерлерге еңбек ететін дәрігерлерге 2,5 миллион, қалаға келетіндерге 1,5 миллион теңге түрінде көтерме жәрдемақы төленеді. Осылайша өткен жылы 232 миллион теңге көлемінде 126 маманға көмек көрсетілді. Биылдан бастап төленетін қаржы көлемі ұлғайтылды. Яғни елді мекендерге баратын қызметкерлерге 3,5 миллион және облыс орталығында 2,5 миллион теңге төленеді. Облысқа еңбек етуге келетін дәрігерлерге қолдау көрсету бойынша жұмыстар жалғасатын болады. 2022 жылы облыстың ауруханаларының материалдық базасын жаңартуға 3,4 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаржыға КТ, МРТ, эндоскопия және рентген аппараттары сынды 225 заманауи қондырғы және 267,7 миллионға 15 санитарлық автокөлік сатып алынды. Биылғы жылға өңірге жаңа қондырғы сатып алуға 5 миллиард теңге бөлінді. Поликлиник на 250 посещений. Жас өркен және береке шағын аудандарында 250 орынға шақталған емханалардың құрылысы жалғасуда. Бұл нысандар биыл тапсырылады. Дәл осындай медициналық мекеме Уәлиханов ауданының Кішкенекөл ауылында да салынбақ. Сонымен қатар ұлттық жоба аясында облыс аумағында 46 дәрігер амбулаториясы мен фельдшерлік акушерлік пункттердің құрылысын қолға алу жоспарланған. Биыл 1,2 миллиард теңгеге күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін 17 жоба іске асырылмақ. Облыс әкімінің орынбасары Дәурен Жандарбек медициналық көмектің сапасын арттыру мақсатында іске асырылатын ауқымды жұмысты әр емдеу мекемесінің басшысы өз бақылауына алуы тиіс екенін атап өтті. Майгүл Сейілбек, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.